Расмен биздеги олигархтардын дүйнө мүлкүн санап жаңыласың. Маселен, халыкаралык издөөдө жүргөн Казакстандык Forbes тизмесине енген бизнесмен, Азия Авто жана Бипек автокомпанияларынын башкаруучу акционери Анатолий Балушкиндин эл аумагындагы 77 мүлкү тәркиленетин болду. Бул бас гана. Экономикалык ресурстардын заңсыз шоғырлануына карсы ис-кыймыл жөндөгү комиссия кәсипкердин Рахман Кайнары, Нуртау және Порт Фортуна демалыс базаларын сондай-ақ 1000 жылжымалы мүлкін сотқа дейін тәркілеу туралы қолдау хатты сотқа жолдады. Қазір бизнесменнің елдегі және шетелдегі қылмыстық активтерін анықтау, тыйым салу, тәркілеу жұмыстары жүріп жатыр. Еске сала кетсек, Анатолий Балушкин елдегі ең беделді 50 кәсіпкердің қатарында жүрген. 2020 жылы Индустрия министрлігі Азия автокомпаниясымен ынтымақтастық тоқтатып, компаниядан 10 жыл ішінде 405 миллион долларды қайтаруды талап еткен еді. Министрліктің мәліметінше, компания өндірісті жаңғырту бойынша міндетін орындамаған, сөйтіп кәсіпкерге алаяқтық бабы бойынша айып тағылып, былтырдан бері халықаралық іздеу жарияланды.